Қайырлы күн достар. Бүгін борщтың рецептімен бөліскім келеді. Борщтың варианттары өте көп. Мен өз вариантымды көрсетемін. Алдымен кастрюльге етті салып, су құямыз. Отты жағып қайнағаннан кейін көбігін алып, жай отта етті пісіреміз. Ет піскенше қалған ингредиенттарды дайындап аламыз. Алдымен пиязды 4 етіп тураймыз. Сәбізді теркадан өткіземіз. Тәтті бұрышты соломка етіп тураймыз. Қызылшаны теркадан өткізбес бұрын қолымызды өсімдік майымен майлап аламыз. Сонда қызылшадан қолыңыз қып-қызыл болмайды. Менде ет 1,5 сағатта пісті. Енді зажаркасын дайындаймыз. Табаға май құйып, қызғаннан кейін пиязды салып 2 минуттай қуырамыз. Үстіне сәбізді 1-2 минут қуырғаннан кейін бұрыш саламыз. Қызылша, томат пастасын қосып, үстіне қант, тұз салып, қайнап жатқан сорпадан 3-4 ожау сорпа құйып, жай отта 10 минут бұқтырамыз. 10 минуттан кейін отты сөндіріп, бетін жауып қоямыз. Зажаркамыз дайын болды. Енді кастрюльге картопты салып, он минуттан кейін капуста саламыз. 10 минут өткесін зажарканы қосып, 3 минуттай қайнатып аламыз. Бір лавр жапырағын саламыз. Дәміне қарай тұзды қосуға ұмытпаңыз. Үш тіс сарымсақ, укроп саламыз. Отты сөндіреміз. 10 минутқа жауып қоямыз. Борщ дайын болды. Ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма жазылыңыз.